Ал қызыл жалынан көз ашпаған Алматыдағы атышулы барахолқы тағы өртенді. Тілсіз жау алдымен Құлагер 2 базарынан басталып, Глория базарына дейінгі бірнеше контейнерді шарпыған. Алдын ала болжам бойынша базардағы 150 шаршы метр жердің күлі көк құшқан көрінеді. Куәгерлердің айтуынша өрт түнгі 2-лер шамасында басталған, бірақ оқиға орнына өрт сөндірушілер дер кезінде келіп үлгермепті. Себебі ішке көлікпен кіру қиындық тудырған көрінеді. Сондықтан күшейіп кеткен қызыл жалынды 40 шақты өрт сөндіруші 3 сағаттан соң әрең тоқтатқан. Ал зар илеген саудагерлер болса, орнымыздан кетір алмаған соң базарға бұл жолда әлдебіреулер қасақана от қойып өртеді деп отыр. Айта кетейік, мұның алдында Құлагер базарының 4000 шаршы метр аумағы күлге айналған еді. Тергеу жұмыстарының нәтижесінде өрттің әдейі қойылғаны белгілі болған.